Түркістанда жеке кәсіпкерлер саны 13 мыңға жуықты құрайды. Алайда олардың кейбірі мемлекетке салық төлеуден қашудың түрлі айла тәсілін жасап бағатын көрінеді. Бүгін Түркістан қаласы әкімінің үлкен мәжіліс залында қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мен әкімдікке қарасты бюджетті жоспарлау бөлімі әкім алдында есеп берді. Биылғы жарты жылда мемлекеттік бюджеттің көлемі 2 миллиард 766 миллион теңгеден асқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда артық. Түркістан қаласында жыл басында тіркелген заңды тұлғалар саны 1229 болса, 2018 жылдың 1 шілдесіне заңды тұлғалар жалпы 1328 болып, заңды тұлғалардың саны 99-ға артты. Әрекеттегі заңды тұлғалар жыл басымен салыстырғанда 76-ға артты. Жыл басына жеке кәсіпкерлердің саны 12333 болса, тіркелген болса, 2018 жылдың 1 шілде жағдайына жеке кәсіпкерлер саны 12921-ді құрап, 618-ге артып отыр. Оның ішінде шаруа қожалықтары саны 135-ке артқан. Бірінші және екінші слайд. Болжамдық көрсеткіштерін орындау барысында айта кететін болсақ, үстіміздегі жылдың бірінші жартыжылдығының қорытындысы бойынша Түркістан қаласында салықтық болжамдық жоспары толығымен орындалды. Мемлекеттік бюджет жоспары 2 766 412 000 теңге болса, нақты түскен 3 279 268 000 теңгені құрап, жоспар 18% орындалып, 512 856 000 теңге артығымен орындалған. Өткен жылмен салыстырғанда өсу қарқыны 112% құрап, 342 600 000 теңгеге артып түсіп отыр. Сондай ақ салықтың қосымша кіріс көздерінен биылғы 6 айдың өзінде 384 381 000 теңге қаржы түскен. Оның ішінде республикалық бюджет 104 806 теңге болса, жергілікті бюджет 279 575 000 теңге. Өндірілгені 384 180 000 болып, 100% салық өндірілген. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 81 879 000 теңгеге өскен. Алайда жер мүлік салықтарының түгел жиылып жатқанына Әліпбек Өсербаев мен қарайды. Сондықтан жер қатынастары бөліміне гектарлаған жер иелерінің тізімін тез арада жасауды тапсырды. Ана қарапайым негізінде бір грамдық участок 30-38 гектар болып жүреді. Кейбіреуінде гектарлап бармады. Сіздердің көмектеріңізбенен, сіздердің ана нелеріңіздегі алаяқтарыңызбенен шығып кеткені бар, шығып кетейін деп жүргені бар, темір торға қамалайын деп жүргендері бар. Өздері сонда айтады, ақында жақын, пәлешенің, не дейді жаңағы, құдасының бір білесе жатып қойған ана. А? Архитектурада жүрген алаяқтар ана. Копейк, аяғында бәді 5 миллион теңге, ойтып оны өндіре алмайсың. Түркістанда жер салығын төлеушілердің саны 6400-ден асады, алайда биылғы жылдың 6 айында бар жоғы 502 000 теңге өндірілген. Сонымен қатар сырттан көрші елден 28 000 адам келген, дегенмен олардың 11 000-ы 10 күнге ғана тіркеліп салық төлемеген. 12 ауылдық округтің Кентау қаласына өтуіне байланысты салық түсімдерінің жартысынан айырылғалы тұрған Әліпбек Өсербаев келімсектердің тегіннен тегін келіп кеткенін айтып қызыл кеңірдек болды. 28 000 адам Ташкенттен кеп істеп жұмыс істеп ауысады екен. Соның 11 мыңы қонаққа келген. 11 мың адам қонаққа келе ме? 10 күнге. Ал 11 мың өзірде Өзбекстанның азамат, 11 мың азамат. Осы жерде қонақта жүр. 28 мың адамнан 11 мың қонақта жүр, қалғаны бәрі осы жерде істеп жүрген. Түркістан қаласында 45 тойхана, 28 кафе салынған. Олардың қожайындары салықты төлемеу үшін түрлі айлаларға баратынын бюджетті жоспарлау бөлімі мәлімдеді. Егер тойхана қожайындары мәліметті шынайы берсе, бюджетке 10 миллион теңгедей кіріс кірмек, яғни нысандардың құнын бағалау төмен болғандықтан салық көлемдері де аз. Жалпы негізгі салық көзі қалада кәсіпкерлерден құралады. Ал бізде кәсіпкерлерден салық төлеу деңгейі төмен деп бағалап отырмыз. Қазір себебі бізде қазір қалада 45 тойхана, 28 кафелер болса, одан да көп қазір салынатқан есебі жоқ. Қазір биылдың өзінде қазір қосымша салынады, олар енді жылы есепке аламыз деп отырмыз. Солардан жалпы мүлік салығынан біз қазір таңда 10 миллион теңге жоғалтып отырмыз. 10 миллион 320 мың теңге мүлік салығын жоғалтып отырмыз тойханалардан. Мүлік салығынан жалпы олардан қазір 2017 жылы 6 миллион 605 мың теңге салық төленген.
біз ол ғимараттарды біз жоғары жаңағы өзінің рыночный нарықтық бағасымен бағалайтын болса, ол кезде біздің салық мөлшеріміз әлдеқайда. Жиын соңында салыққа қатысты жауаптыларға қатаң ескертулер мен тапсырмалар берілді. Әлпбек Өсербаев барлығының заң аясында атқарылуын қадап айтты. Ардақберден Сұлтан Болатұлы, Тұран Түркістан.